Сәлеметсіздер ме, эфирде бірінші қарағандар арнасының ақпараттар қызметі, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламыздағы жолаушы тасымалдаушы маршруттарда жүретін адамдар саны есептелетін болды. Қарағандыдағы аты шулы Бесобаның жыры биыл да бітпейді. Өйткені сағызша созылған құрылыстың сапасын билік өкілдері қайта тексеретін болды. Қаламызда 9 жасар бала алкогольді ішімдікке тойып алып, өлім құша жаздады. Өткен айда елбасы Қарағанды облысы әкімін әлеуметтік экономикалық жұмыстардың, сонымен қатар білім мен денсаулық сақтау саласының ақсап жатқанын айтып, біршама сөгістің астына алған болатын. Ал бүгін аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кеткен олқылықтарды жоюға арналған кеңес өткізді. Енді дер кезінде жүзеге аспаған дүниелерді 9 айдың ішінде сақадай сай ету мәселесі жиынға жиналғандардың санасына құйылды. Атышулы Қазавиаспектр Пархаменко атындағы зауыт пен гофр бөлшектер зауыттарын іске қосуға миллиондар жұмсалды. Нәтиже жоқ. Қазавиаспектр зауытына мені шақырып, бір рет ұшақтың шыққанын көрсеттіңдер. Шығарылған ұшақтар қайда? Дәл осылай қатаң ескерту жасаған Нұрсұлтан Назарбаев облысымыздағы кейбір сала жұмысына көңілі толмай кеткен болатын. Арада жартай өтер өтпес облыс басшысы бүгін айтылған сынды тағы бір қайталап өтті. Елбасының нақты айтқан сөзі кешегі күнде баршамыздың есімізде. Сол олқылықты шешу үшін және нақты мерзімін анықтауға жиналып отырмыз. Жартайдың ішінде қандай шаралар жүзеге асты? Қазір түрлі саладағы басқарма басшылары баяндамаларымен таныстырып өтсін. Содан кейін ұсыныстарыңызды айтып отырарсыз. Ал облыстық аппарат жетекшісі жоғарыдағы олқылықты түзету үшін арнайы жоспар дайындапты. Аталмыш құжат 8 бөлімнен құралған. Әр тармаққа жоспар құрылып, оның шешімін табуға қалалық әкімшіліктен және аудандардан бір адамнан тағайындалып қойған дейді ол. Бұл жоспар 7 бөлімнен тұрады. Ең басларын айта кетейін. Басты мақсатымыз моно қалаларды дамыту, агроөнім кешендерін арттыру, қысқы жылу маусымына дайындық жұмыстарын тиянақты қадағалау керек. Сондай-ақ басты мәселелердің бірі десем қателеспейтін шығармын. Орта және шағын бизнесті қолға алып дамытуымыз керек. Бұдан өзге басқармалардың жетекшілері туындаған мәселені шешу мақсатында баяндама жасады. Атап айтқанда, индустриялық-инновациялық даму басқармасының кәсіпкерлердің ауыл шаруашылық жер қатынаста қаржы және экономика басшылары қойып отырған жоспардың қалай іске асатындығы жайлы облыс басшысы алдында есеп берді. Міне аймақ басшысының басқаруымен бірнеше өзекті мәселелер талқыға түсті. Оның ішінде белгілі себептермен дер кезінде жүзеге аспай жатқан жұмыстар да бар. Облыс әкімі 9 айдың ішінде кемшіліктерді жойға мүмкіндік беріп отыр. Бүгінгі дейін біршама жұмыстар атқарылды. Белгіленген 9 айдың ішінде қолға алған жұмыстардан нәтиже шықпаса, аймақ басшысы қаһарына мінетін анық. Өйткені шолақ басшылар енді Әбдібековтің алдында көңіл толарлық нәтиже көрсетуі тиіс. Ал ол өз кезегінде елбасының алдында осы сұрақтар бойынша есеп тапсыратын болады. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жолаушы тасымалдаушы маршруттарда жүретін адамдар саны есептелетін болды. Қала басшылығы бұл жұмысты атқаруға тендер жариялап, оңтүстік астаналық көлік және коммуникация ғылыми зерттеу институтына сенім білдіріпті. 22 қыркүйектен басталатын санаққа қалалық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген көрінеді. Қалалық маршруттардағы жолаушыларды есептеуді қолға алуды тендерден алматылық ұйым жеңіп алса да, қоғамдық көліктердегі жолаушыларды есептейтіндер жергілікті мамандар болмақ. Санақ уақыты әр аптаның жұмыс күндері таңғы сағат 6-дан маршруттың соңғы рейсі аяқталғанша жүргізіледі дейді мамандар. Біз санақ жүргізуге адамдарды хабарландыру арқылы жинап, 100-ден аса адамды жұмысқа алдық. Бір көлікте үш кісіден, яғни бірі кіргендерді, екіншісі шыққандарды есептейді. Ал үшіншісі қанша адам, студент, мүгедек жандар ма, әлде зейнеткерлік жасындағылар ма, соны тіркейді. Бұл санақ 2 ай жүргізілетін болады. Бұл міндеттерді атқаратын 100-ден адамның жұмысы сағатына 505 теңгемен есептелмек. Қоғамдық көліктердегі жолаушылардың саны компьютерлерге күнделікті тіркеліп отырады. Тіпті осы арқылы маршруттардың бір күндік табысын да анықтауға болады. Біз осы мәселе бойынша сәуір айында ғылыми институтпен екі жақты келісімге қол қойдық. Барлығы 2 ай көлемінде толықтай аяқталмақ. Бұл көптеген сұрақтарға жауап беретін жұмыс. Жолаушылар санын есептеп болған соң мамандар қорытынды ақпаратты қала басшылығына тапсырмақ. Бұл бастама қанша жеңілдік жолақы билеттері қажеттігінде анықтауға мүмкіндік бермек. Алайда қанша мүгедек зейнеткер студенттердің қоғамдық көлікте жүретіні билік басындағыларға беймәлім көрінеді. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы аты шулы Бесобаның жыры биыл да бітпейді. Өйткені сағызша созылған құрылыстың сапасын билік өкілдері қайта тексеретін болды. Сондықтан 2 жылдан бері баспаналы болуды армандаған тұрғындардың қолдарына жаңа пәтер кілттері тек келесі жылы түседі делініп отыр.
Айта кетейік, бесобалықтардың баспана үшін күресі осыдан 2 жыл бұрын басталған еді. 343 отбасылық элиталық ауданда құлаған үйден бөлек, жарығы мен суы жоқ блоктарда кейбір тұрғындар тәуекелдеп тұрып та жатты. Бесобалықтар үшін қайта бой көтерген шапағат та халыққа өз шапағатын бермей келеді. 2 жылдан бері көрінгеннің есігін жағалаған 242 тұрғынның тек 139 жанұясы ғана келесі жарты жылдықта баспаналы болмақ. Ал қалған 76 отбасына жаңа үйлердің кілті тіпті берілмейді, дейді шенеуніктер. Өйткені бірі сол кездегі мердігерге шаршы метр үшін ақша төлемесе, екіншілердің бастарында 2-3 пәтерден барларда бар екен. Бүгінде расымен құрылыспен барлық істі мұқият тексеріп жатырмыз. Тұрғындарды ерте кіргізіп, тағы балық шықпау үшін қайта тексер жүргізілуде. Артық ештеңе мәлімдеудің де керегі жоқ. Келесі бірінші жарты жылықта олар өз үйлеріне жайғасады. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан ажырамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Өзгеде жаңалықтар. Прокуратура қызметкерлері әлеуметтік жағдайы төмен балаларға жәрдем жасамақ. Заңсыз тасымалданған және қолды болған киім-кешектер мен оқу құрал жабдықтарын аймағымыздағы аз қамтылған отбасыларға таратуды көздеп отыр. Бұл ауқымды шара облыс көлеміндегі аз қамтылған жанұялардың барлығын дерлік қамтымақ. Бұл шараның қолға алынуына облыстық транспорттық прокуратура мен кедендік бақылау департаментінің 2013 жылғы ірі көлемдегі заңсыз тауар тасымалын құрықтауы себеп болып отыр. Қарақшылар заңсыз құжатпен Қытай елінен елімізге өтпек болған еді. Қазіргі таңда барлық мүліктерді үлестіруді жүзеге асырып жатырмыз, дейді мамандар. 15 мен 25 қыркүйек аралығында 356 миллион теңгенің тауары балалар үйі мен жағдайы шектеулі балаларға берілмек. Барлық тауар қоймада сақтаулы. Барлық сұрақтар бойынша 78-18-23-ке хабарласып өтіні жазуға да болады. Жағдай төмен отбасылар үшін үлкен көмек болатын шараны насихаттау барысына қалалық білім бөлім мен сот орындаушылары да қатысты. Үлестіру жағы оқу маусымындағы балалардың жоғын түгендеуге де мүмкіндік береді. Елімізде жыл бойы жүргізілген мектепке жол акциясы да бүлдіршіндердің көптеген қиындықтарын шешуге жол ашқан болатын. Сондықтан бұл көмекке мұқтаж адамдар, яғни Қарағанды қаласы бойынша әлеуметтік қамтамасыз ету жөніне және білім бөліміне өздерінің өтінішімен жүгінуге болады. Мамандардың айтуынша, барлық тауардың тәртіп бойынша аз қамтылған отбасыларға таратылуы қадағалауда болмақ. Тіпті жағдай төмен балалардың ата-аналарына да жәрдем жасалмақ. Мақсат Бесенаев, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қаламызда 9 жасар бала алкогольді ішімдікке тойып алып, өлім құша жаздады. Спирт тұмбасын оттаған мектеп оқушысы жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Оны өз оқитын білім ошағының алдында естусіз жатқанын белгісіз біреулер байқапты. Ал 2 жылдан бері полицияда маскүнем ретінде тіркеуде тұрған анасы ұлының бұл қылығын балалық деп қоштады.
Спирттік тумбадан уланып қалған баласын Анжелика Малышева мектепке дейін енді өзі шығарып салатын болды. Екі жылдан бері ішкілікке салынған атана ретінде полицияның есебінде тұрған әйел баласының бұл әрекетінен анайы қылық байқамаған сыңайлы. Түйедей мәселені түймеге теңеп тұрған ол тіпті төрт аяқты жылқы да сүрінет дейді. Мен баламнан неге іштің деп сұрасам білмеймін дейді. Үлкен апаларына сілтейді. Солардан көрдім дейді. Бірақ бізде ешкім ішпейді. Мен ол кезде Балқаш қаласында жұмыста болғам. Негізі балам жаман емес, өте жақсы. Бұл өмірде кім қателеспейді. Жаға ұстатарлық оқиға осыдан бір апта бұрын кешкі сағат 8-дің шамасында болған. Спирттік ішімдікке сылқия тойып алған Иван өзі оқитын мектебінің алдында есінен танып құлаған. Дереу жансақтау бөліміне жеткізілген 9 жасар бала тек бірнеше сағаттан кейін ғана ояныпты. Ал мектеп басшылығы Иванның тағайындалған тексерістерден соң тиісті емдеу мекемелеріне жіберетінін айтты. Бұл баламен жұмыс жасалып жатыр. Қызық енді қаралды. Шешесімен совет профилактикаға жасадық, өткіздік. Бұл баланы қазіргі больницадан шықты, сабақта отыр. Енді келешекте наркологиялық тексерістерден бәрінен өтті, лечебный органдарға, орындарға жіберетін шығар деген ойдамыз. Қазір жергілікті прокуратура мен полиция бөлімдері аталған оқиғаны өз бақылауларына алды. Жеткіншектің арақты қайдан сатып алғаны да анықталып жатыр. Ал арақ ішіп өлім аузынан аман қалған Иванды мұғалімдері бұзақы балалар тіркеуіне қоямыз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Келесі жылы шахарымызда 3 балабақша және 1 мектеп бой көтермек. Сонымен қатар сапасыз автокөлік жолдар жөнделіп, айналма жолдар салынбақ. Осы және басқа да жаңалықтарды қала әкімі қалалық мәслихаттың сессиясында баяндап өтті. Бізге республикалық бюджеттен белсенді түрде трансферлік жолмен қаржы аударылуда. Комиссияны бекіту бойынша Кендала ықшам ауданынан 1200 орындық мектеп салынбақ. Қалалық мәслихаттағы кезекті 40-шы сессияда депутаттар өзекті деген бірнеше сұрақтар талқылады. Онда қала әкімі Нұрлан Әубәкіров білім, мәдениет, коммуналдық шаруашылық, транспорт сияқты әртүрлі салалардағы атқарылған және келешекте атқаратын істерін баяндамасында айтып өтті. Оның ішінде жүргізушілердің сақинасын ұстататын жол мәселесіне де тоқталды. Келесі жылдан бастап тек жолдың үсті ғана емес, қажетті белгілер, жаяулар соқпағы, суағарлар жасалынып, жол айналасына қоршаулар орнатылады. Тазалық та ескеріледі. Халық қалаулылары жыл басынан бері тиісті мекемелер мен компанияларға арнайы бар аталған мәселелерге көз жеткізді. Атқарылатын жұмыстарға да қанша қаржы кететін сала басшыларымен бірге талқылаған. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары бюджеттен бөлінген қаржыға білім ордаларының құлағалы тұрған ғимараттарын жөндеуді ұсынады. Сондай-ақ әлеуметтік нысандарға типтік үлгіде құрылыс жұмыстарын жүргізу керек. Мәслихаттың депутаттық корпусы атқарушы органға әлі де болса біраз жұмыстар жасау керектігін атап өтті. Кезінде одақ бойынша алдыңғы қатарлы қалалардың біріне айналған Қарағанды алдағы жылдары өз деңгейіне жету қажет. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында шаһарымызда нөмір 5-ші орта мектепте бастауыш сынып оқушыларын патриоттыққа тәрбиелеуге арналған ашық сабақ болып өтті. Сынып сағатында балғындар ұстаздарының көмегімен еліміз бен жеріміздің ерекшелігін айқындайтын логикалық ойындар ойнап, тақпақтар айтып сабаққа белсене қатысты. Таң шуақ, тәуелсіздік елімізде, бақ дәулет шалқи берсін жерімізде, аман сау болайықшы көріскенше, көк байрақ желбірейтіс көгімізде. Ел болашағы жастардың саналы, білімді патриот болып өсуі отбасынан кейінгі мектеп қабырғасында қалған біліміне де байланысты. Тасты жарып шығатын таланттар тәрбиелеуде ұстаздардың да еңбегі өлшеусіз. 5-ші мектепте өткен ашық сабақта мемлекетіміздің төл қасиеттері туралы оқушылардың білімдері пысықталып, өз ойларын ортаға салды. Патриоттық сезімді қалыптастырудың бірден бір жолы мемлекеттікті жолдауға ана тіліміз мәңгілік елімізбен бірге мәңгілік тіл болды. Білімді бала ғана болашақтың тірегі бола алады. Елбасы да ата-аналар да біздерден үлкен үміт күтеді. Біз солардың үмітін ақтауымыз керек. Бүгінгі таңда білімі дамыған елдер әлемге үстемдігін жүргізуде. Осынау азуын айға білеген мемлекеттермен иық теңестіріп тұратындай бабалардың арманын жалғастыратын білімді ұрпақ көгінде көк байрағы желбіреген қазақ елі үшін аса қажет дейді мектеп мұғалімдері. Жаңабек Наров, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман болыңыздар.